Сыйға сый татиды сырға балға, тәңіріміз бақ берсін әрбір сұраған жанға. Бүгінгі тойымызға, беташарымызға қош келдіңіздер. Бірі осы әулеттен қыз алып, ал келесі бірі осы әулетке қыз берген әулетіміздің барша құдаларға сәлем салыңыз. Арнайы салсай, арнайы атап айтқанда, осы әулеттің құдалары Сәлима құдағиымыз, Оралбек құдамызға сәлем салыңыздар. Рысбек құдамыз және Гүлбі құдағи, Нұрғали құдамыз, Қалдықыз құдағи, аталып аталмай қалған барша құда құдағилардың құрметіне көп сәлем.